Сыр өңірінде соңғы жылдары балық аулау мен өңдеу көлемі артып келеді. Мәселен, өткен жылы аймақта 7600 тонна су маржаны сүзілген. Ал экспортқа 3400 тонна балық өнімі шығарылып отыр. Бұған дейін Еуропа нарығын еңсерген кәсіпорындар жуырда алғаш рет өнімдерін Қытайға саудалай бастады. Қызылорда облысындағы балық шаруашылығының аяқ алысы туралы Нұрлан Жақыпбеков тарқатады. Бұл Европаға балық өнімдерін экспорттайтын Сыр өңіріндегі үш зауыттың бірі. Мұнда тәулігіне 1,5-5 тоннаға дейін су маржаны өңделеді. Кәсіпорын өнімі биыл алғаш рет Қытайға экспортталды. Бізде үш жерде мына Арал ауданына қарасты бүгін елді мекенінде үлкен бүгін сервистік дайында орталығымыз бар. Зауыт онда да. Және Тастүбек со теңіздің жиегінде үш шоқы деген учаскелерден балық өздері ауланып, сонда тұрғылықты өзі маусымдық және тұрақты жұмыс қамтылған бірнеше бөлімшелеріміз бар. Заманауи қондырғылардың көмегімен бар жоғы 2 минуттың ішінде 20 келі балықты тазалауға болады. Одан кейін бірнеше сатылы өңдеуден өтеді. Бұл көксерке балығы Арал теңізіндегі ең құнды су маржандарының бірі. Әсіресе Еуропада ерекше сұранысқа ие, өйткені бұл балықтың құрамы қажетті дәрумендерге өте бай. Және мына сүбе еті бөлек кесіліп алынып, мынадай күйде шетелге экспортталады. Ал қалған бөліктері дәл осы жерде қалдықсыз өңделеді. Мәселен, мына бет еті мен төстігі бөлек ол кәдімгі дүкендерге саудаға шығарылса, ал қалған бөлігі фаршқа айналдырады, ал сүйегін ұн ретінде тартады екен. Жалпы Арал маңында осындай 8 балық өңдеу зауыты бар. Олар жылына 11 мың тонна дайын өнім шығаруға қауқарлы. Балық шаруашылығының қарқынды дамуы аймақтағы балық өнімдерінің экспортын соңғы 3 жылда 2 есеге арттыруға мүмкіндік берген. Тек өткен жылдың өзінде 3400 тонна экспортқа балық өнімдері шығарылды. Оның 70%-ы 2100-2200 тоннадай Ресей Федерациясына, 900 тоннаның үстінде 910-920 тоннадай Европа елдеріне, оның ішінде Дания, Нидерланд мемлекеттері, Польша мемлекеттеріне шығарылса, 60 тоннадай бірінші рет Қытай мемлекетіне балық өнімдері шығарылды. Өңірде балық қорын сақтау жұмыстары да жүйелі жүруде. Жыл сайын Арал теңізі мен оның маңындағы су айдындарына 15 миллиондай шабақ жіберіледі. Одан бөлек қызыл кітапқа енген Арал қаязы балығын көбейту қолға алынып отыр. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы.